Ақштың Лос-Анджелес қаласында әрсенбі сайын қазақ тіл сабағы өтеді. Мұны жергілікті қандастарымыз ұйымдастырған. Мақсат жат елде өсіп жатқан кішкентай қазақ балаларын туған тамырына жақындатып, ана тілін үйрету. Калифорнияда қауымдастықтың ерекше бастамасын тілшіміз көріп келді. Калифорния қазақ қауымдастығы қолға алған келелістің бірегейі ана тілі сабақтары. Әр сенбінің таңында туған тілінде оқып, жазуға анталы бала біткен осында асығады. Ұстаздар да балалардың ішін пыстырмай сабақты ойын сауық жарыс түрінде өткізуге тырысады. Балалар би де билейді, ән де айтады, әрине жаттап үйренгендерін де көрсете алады. Әзірге оқу материалдарын біз өзіміз дайындаймыз. Яғни осы балаларға арнап біз бір жылдық бағдарламаны құрастырдық. Бірақ дегенмен бізге кітаптар, дәптерлер тапшы. Оны кей кезде бізде Қазақстаннан осы еріктілер алып келіп жатады. Гүлнардың өзі де ерікті. Қауымдастықтағы басқа да ұстаздар секілді қызметі үшін бір тиында ақы алмайды. Ақышқа білім қуып келген Гүлнар оқуына да, ұстаздыққа да үлгеріп жүр. Нәтиже жаман емес, дейді ол. Мектепте ағылшын тілінде оқып жатқан балалар елге барғанда тосырқап қалмайтындай деңгейде. Дауа. Дауа. Сенің атың кім? Дана. Екі жыл бойы осы коммунитиға келіп жүрміз, балаларымыздан қазақ тілін сақтап қалу үшін өте қатты көмектеседі. Және мектепте, ағылшын мектебінде ұзақ уақыт өткізген соң, тілдері ағылшынға бейін болғаннан кейін, әр сенбі 2 сағатқа келген өзіне өте көмегі тиіп жатыр бізге. Лос-Анджелестегі қазақ тілі сабақтары 2 жылдан бері тұрақты өткізіліп келеді. Апта сайын кемі 20 бала жиналады. Әрине қиындықтар да бар. Мәселен, оқушы балалардың жас шамасы әртүрлі. Аудитория болмағандықтан бәрі бір мезетте оқуға мәжбүр. Ақышқа келгеніне 1 жыл болуы мүмкін кейбір балалар. Кейбір балалар осында 6 жыл тұрған балалар бар. Мектеп табалдырған осы Ақышта аттағандар бар. Яғни деңгейлері мен жастары әртүрлі болғандықтан бізге сол балаларды бір аудиторияда қазақ тілін үйрету сәл қиындық тудырады. Ендігі мақсат осы кемшіліктерді жойып, қатысатын балалардың санын арттыру. Бірақ ол үшін ең басты қол байлау болып тұрған қаржы. Кітап, дәптер, одан қалды сабақ өткізетін аудиторияға ақша табу оңай емес. Дегенмен еріктілер жұмысты жалғастыра беруге дайын. Олар барда қауымдастық Лос-Анджелестегі қазақты туған тіл салт-санамен байланыстыратын кіндік болып қала бермек. Аружан Серік, Маралбек Сағынғанов, Жібек жолы.